Здравствуйте, стороны. Слышно, да, вам? Да. Иә, амансыздар. Предварительное судебное заседание объявляется открытым. В открытом судебном заседании рассматривается гражданское дело по иску Джаламанова Армата Таншкиевича, Вертинская Олеся Владимировна, Мухаммедкаром Думана Алмасова о представлении сведения, распространенном в YouTube-канале ДКК регион 06 и НД Арнасы, не соответствующим действительности, порочащим честь и достоинство, обязательно принести публичные извинения в YouTube-канале ДКК регион 06 НД Арнасы. Запись осуществляется при помощи системы аудио-видеофиксации. Так, суд устанавливает личность сторон. Истец Джаламанов, суду сообщите ваши анкетные данные, фамилия, имя, отчество, дата и место рождения, место жительства и место работы. Кстати, я заранее хочу вас предупредить, не записывайте видео, понятно, да? Без разрешения суда. Мен жазамын, алдын ала ескертемін сіздерге. Смотрим ответственность за это. Менің құқығым бар, оған ешқандай сіз шектеу қоя алмайсыз. Истец, суду сообщите ваши анкетные данные, фамилия, имя, отчество, еще раз повторю, фамилия, имя, отчество, дата и место рождения, место жительства и место работы. Джаламанов Армат Нечитаевич, 24.02.91 года рождения. Ответчик Мухаммедкарым Думан Алмасұлы, также суду сообщите ваши анкетные данные. Мухаммедкарым Думан Алмасұлы, 9 шілде 78 жылғымын. Бұрынғы Семей облысында туылған, Мұржар ауданы, Сегізбай ауылы, Алматы қаласында отырамын. На русском можете отвечать? Жоқ. Нуждаетесь в переводе? Жоқ, орысша жақсы түсінем, бірақ қазақша сөйлеймін. Түсінесіз ба? Аудармашың көмегі қажет емес пе? Аудармашы қажет емес, бірақ менімен сөйлессеңіздер, қазақша сөйлесіңіздер. Так как иск подан на русском языке, в связи с чем судопроизводство у нас ведется на русском языке. Иә, өзара орысша сөйлесе беріңіздер. Не нуждаетесь, соблюдайте порядок судебного заседания, Мухаммедкарым. Не нуждаетесь, переводчики, понимаете, да, русский язык в данный момент? Иә, мен сізге жауап беріп тұрмын ғой, орыс тілін жақсы түсінем. Өзара орысша сөйлесе беріңіздер. Истец түсінесіз кімді, Мухаммедкарымды? Суд объявляет состав суда, дело слушается в составе председательствующей судьи Турганбаевой при секретаре судебного заседания Шадиаровой. Также вам разъясняется, что вы имеете право заявлять отвод в состав суда, если имеется достаточное основание полагать, что кто-либо из указанных лиц лично, прямо или косвенно заинтересован в исходе дела. Отвод в состав суда имеется, доверяете состав суда? Да. Ответчик Мухаммедкарым. Сізге ешқандай қарсылығым жоқ. Олеся Вертинская қайда екен? Она не участвует, представитель. Давайте за других ответчиков не отвечайте. Мы подключили, они не подключаются в данный момент. Звонок им идет. Мен соны сұрап тұрмын, мен ол үшін жауап беріп тұрғам жоқ. Олеся Вертинская қайда екен деп сұрап тұрмын. Они извещены надлежащим образом. И, пожалуйста, еще раз предупреждаю, соблюдайте порядок судебного заседания. Сіз сұрақ қойдыңыз, мен жауап беріп отырмын. Суд разъясняет тогда вам ваши права и обязанности, предусмотренные статьями 46, 48 Гражданского процессуального кодекса Республики Казахстан. Лица, участвующие в деле, вы пользуетесь равными процессуальными правами и несете равные процессуальные обязанности. Имеете право знакомиться с материалом дела, делать выписки из них, снимать копии, заявлять отводы, представлять доказательства и участвовать в исследовании. Задавать вопрос другим лицам, участвующим в деле, свидетелям, экспертам и специалистам. Заявлять ходатайство, в том числе об истребовании дополнительных доказательств, давать устные и письменные объяснения суду, приводить свои доводы по всем возникающим в ходе судебного процесса вопросам, возражать против ходатайств доводов других лиц, участвующих в деле, участвовать в судебных прениях, знакомиться с протоколом судебного заседания, подавать на него письменные замечания, обжаловать решение и определение суда. Естественно, вы вправе изменить основания или предметы иска, увеличить или уменьшить размеры иска. Ответчик вы вправе признать иск за извечный иск, добросовестно пользуются своими процессуальными правами. Стороны могут окончить дело мировым соглашением или соглашением об урегулировании спора в порядке медиации, который подписан сторонами и утверждается судом. Но ваши права и обязанности ясны, что? Да. А вам?
жаңағы оқығаныңызды түсіндім. Түсіндіңіз ба? Түсіндім, түсінікті. Какие-либо ходатайства имеете по данному вопросу? Жоқ. У вас ответчик. Мен ешқандай арыз түсірмеймін, бірақ ескерту жасаймын. Бұл сот отырысын мен жазып жатырмын. Осыдан кейін эфирге беремін. Ешқандай сіздердің шектеулеріңізге бағынбаймын. Өйткені заң мен конституцияда менің құқығым қорғалған. Жоқ, ол жақта сіз конституция емес, бұл жерде азаматтық процесстік кодексінің 19 бабында, 19 статье Гражданского процессуального кодекса указано. С учетом мнения сторон также суд разрешает, то есть вы должны заявить ходатайство, вы не имеете права просто так записывать. Азаматтық кодекс конституциядан биік емес. Для этого предусмотрена ответственность, понятно, да? Азаматтық кодекс конституциядан биік емес. Қандай жауапқа тартсаңыздар да өздеріңіз біліңіздер. Онлайн соттан лақтырып жіберсеңіздер де болады. Мен бірақ осыны ескертем, жазып отырмын. Ответчик, прошу не записывать. Сдайте ходатайство письменное. Жоқ. Мен жазып отырмын. Осы соттан кейін бұны эфирге беремін. Сот отырсын. Я не буду тогда продолжать судебное заседание. Өзіңіз білесіз. Дайте ходатайство. Бұл кісілер маған арызданды, мені өтірікші деді ғой. Яғни өтірікші екенін дәлелдесін. Халықтан жасыратын бірдеңесі бар ма бұл азаматтың? Өтірікші екенін дәлелдесін, маған айтсын, мен халықтан жасыратын ештеңем жоқ, мен өзім өтірікші емеспін. Будем вас привлекать к административной ответственности. Өздеріңіз білесіздер, қандай заңға сүйеніп, қандай әкімшілік жауапқа тартпақшысыз, мен оны түсінбеймін. Или я не буду продолжать проведение судебного Өз заседания. еркіңіз. Заявите ходатайство о том, чтобы фиксировать видеозапись, аудио-видеозапись. Мен сізге ауызша ескерту жасадым. Осыны қалай қабылдасаңыз, солай қабылдаңыз. Adresi görürsünüz. Не веришь? Объявляется перерыв на 5 минут. Суд после перерыва продолжает рассмотрение данного гражданского дела. Так, ответчик, вы сейчас записываете себя на аудио-видеозапись. От канале, вы таким образом нарушаете правила Гражданского процессуального кодекса. Правила Гражданского процессуального кодекса закреплено, что закреплен порядок проведения судебного заседания. Понятно, да? И в 19 статье Гражданского процессуального кодекса, здесь вы читали, да? Онда мені шығарып тастаңыздар. Так, лица, участвующие в деле, и другие лица, это часть 7, в том числе представители средств массовой информации, присутствующие в открытом судебном заседании, имеют право делать заметки по ходу судебного заседания, фиксировать его с помощью средств аудио и цифровых носителей, занимаемых ими в зале мест, кино, фотосъемка, видеозапись, прямая радио, телетрансляция, видеотрансляция или информационно-коммуникационной сети интернет допускается в зале судебного разбирательства радиосвязи суда с учетом мнений участников в деле. В данный момент адвертенция, например, поступила ходатайство, просит, чтобы участие журналиста по данному делу. А вот вы ходатайство такое не подали и без разрешения суда сейчас записываете. Мен өзім журналистпін. Меғам сотқа берді, журналистке сотқа берді. Сіздер қызықсыздар ғой? Я сказала требование. Что вы можете пояснить по данному обстоятельству? Мен өзім журналистпін, мен тележурналистпін. Мен сөйлеген сөзімді кісілермен өткен сұхбаттың түгелін видеоға түсірем. Бұл сотта маған журналист ретінде берді. Не дейді, арнасына берілді.
Бұл кісілердің маған таққан айыбы мені өтірікші деп жатыр. Өтірікші екенімді дәлелдесін. Халықтың алдында мен ақпын. Сондықтан мен жасыратын ештеңем жоқ. Мен бұл сотты бастан аяқ жазамын және өзімнің не дейді арнама жүктеймін. Егерде сіздер менің ісімді дұрыс емес десеңіздер, журналист емес десеңіздер, онда лақтырып тастаңыздар соттан, сосын көрейік. Но это ваше право, можете и быть, если не хотите участвовать. Иә, мен жазып жатырмын. Так, я вас предупредила об этом, вы дали пояснение, что вы не будете устранять нарушения, будете все записывать на аудио-видеозапись. Как я поняла? Все понятно. Так, суд тогда... Какие-либо ходатайства имеете по данному делу в сторону? Нет. Вот от представителя Вертинска поступило ходатайство. Где она просит... Нет, не ознакомиться. Видеофиксация. Где она письменно просит, просит, чтобы разрешение на допуск журналиста и записывать все обстоятельства, то есть ход судебного заседания. Понятно, да? На аудио-видеозапись она такое ходатайство подала в суд. Ваше мнение, истец Джоламан, по данному ходатайству? Не согласен. Ответчик Мухаммед Карам, ваше мнение по данному ходатайству? Олеся Вертинская бұл сотты бастан аяқ жазып алам дегенде келісемін. Өйткені мен жазып аламын оны. Так, суд, высказав мнение сторон, на месте определил оставить ходатайство Вертинского без удовлетворения. Тут учел мнение от ИСА, где он против, чтобы записывали аудио-видео, фиксировали ход судебного заседания и вынес такое определение. Сізге сұрақ қойсам бола ма, сот ханым? Тогда суд переходит к рассмотрению дела по существу. Истец Джоламанов, вы поддерживаете свои исковые требования? Да. Ответчик Мухаммед Карам, вы признаете иск или нет? Жоқ, әрине. Өйткені ол видеода мен бұл кісінің аты жөнін атамадым. Бұл кісі туралы сұхбатта солдат айтқан түрін көрсеткем жоқпын, аты жөнін атағам жоқпын. Сондықтан бұл кісі маған жала жауып отыр. Стороны не желают ли окончить дело мировым соглашением, либо разрешить в порядке медиации, партиципативной процедуры? Есть такая возможность? Есть возможность разрешить мирный путем? Разрешить данный спор? Кімнен сұрап отырсыз? Мои требования я уже написал. Тогда суд излагает требования ИСА. Оспариваем и не оспариваем факты данного иска. 19 июля 2022 года стало известно, что Вертинская Олеся Владимировна в YouTube-канале ДКК «Регион 06», а также в YouTube-канале МД «Арнасы» в отношении его публично распространила заведомо ложную информацию и репортаж журналиста Мухаммеда Думаном Алмасова. МД «Арнасы» якобы он проговорил рядовому Амангельде вести себя невменяемо, сказав психиатру областного психоневрологического диспансера о том, что он выпрямился со второго этажа и сделать что-то другое. Распространение ответчиком сведений порочит его честь и достоинство и деловую репутацию, поскольку указанное не соответствует действительности. Затем истец обратился с данным требованием в суд и просит признать
вышесказанные сведения распространены в Вертинской Олесе Владимировной в YouTube-канале ДКК Региона 6 и канале НД Арнаса несоответствующим действительности, порочащим его честь и достоинство. Обязать Вертинскую Олесю Владимировну и Мухаммедкарым Думан Алмасову перенести публичные извинения в YouTube-канале ДКК Регион 06 и канале НД Арнаса. Знаете ли внести какие-либо дополнения или уточнения сказанному? Все правильно, да? Да. Тогда вам предоставляется слово по данному иску. Что вы можете сказать? Мне или кому? Я вам предоставила слово. Ну я уже написал. То, что вы прочитали. Больше ничего добавить. Нечего добавить. Вот а вы здесь просите, чтобы требования признать вышесказанное. Какие сведения вы хотите, чтобы признали порочащим вашу честь и достоинство? Вы искренне указывали. То, что я вам видео предоставлял, там же все написано. Это вы не отразили, да, получается? То, что видео направили, вот в диск имеется материал дела, а это вы искренне отразили, да? Да. Ну, видео вместе с предоставляющим. Досудебную претензию ответчикам вы направляли о том, чтобы они опубликовали в отношении вас в средствах массовой информации сведения, ущемляющие ваши права или законные интересы? Нет. Нет? Сразу обратились в суд, да, получается? Угу. У меня вопросов к вам нет. Ответчик Мухаммедкарым, у вас вопросы имеются из Суджаламанова? бар. Можете задать? Менің білгім келеді, қай жерінде мен сіздің аты жөніңізді атадым, сосын сіз туралы видео қай жерінде жарияланды. Оны маған дәлел ретінде ешқандай ұсынған жоқсыз, көрсеткен жоқсыз. Сотқа соқырмыз құсап бере салдыңыз. Мен мүлдем түсінбей отырмын ол әрекетіңізді. Там видео все указано, видеода барлығын айттыңыз. Қай жерінде айттым мен? Сіздің аты жөніңізді қай жерінде атадым, қай жерінде сізді көрсеттім? Аты жөнімді атамасаңыз да, әскери дәрігер едіңіз. Ол жерде менен басқа ешқандай әскери дәрігер болған. Әскери дәрігер бүкіл Қазақстанда сіз жалғыз емес шығарсыз. Әскери дәрігер деген көп. Мен сізді білгем жоқпын, түріңізді көргем жоқпын. Бүгін бірінші рет көріп отырмын. Сіз тек қана мен ғана едім. На русском языке понятно, да? Истец. Там только кроме меня никакого военного врача не было. Там на видео указано, что капитан Жуламанов, там ранее, который выложен видео Вертинское. Ол ақпарат менің аузымнан шыққан жоқ қой? Дұрыс па? Ну вы-то выложили. Маған бұл істің ешқандай қатысы жоқ. Вопросы есть еще? Если нет, тогда Мухаммедкарым вам предоставляется слово по данному, что вы можете сказать, ваше пояснение. Енді менің түсінбейтін бірнеше жайттар бар осы іске байланысты. Бұл Жоламанов мырза маған неге сотқа беріп отыр, неге ондай өтірік ақпарат жариялады деп айтады. Сөйте тұра өзі өтірік ақпарат беріп, сізді де сотты, халықты да жаңылдырып отыр. Бұл бір. Екіншіден, бұл соттың жазылуын және жариялануына неге қарсылық білдіріп отыр? Егерде бұл кісі мені өтірікші екенін халықтың алдында көрсеткісі келсе, дәлелдесін, жарияласын, жасыратын несі бар сонша? Халықтың алдында масқараласын? Болды. У меня к вам вопрос ответчика. Истец, у вас вопросы имеются ответчику Мухаммедкару? Нет. Если нет, тогда суд переходит к исследованию письменных доказательств путем соглашения. Материалом дела приложено квитанция по оплате пошлины, копия удостоверения личности, ИСА, заявление по ознакомлению с материалом дела по гражданскому делу, поступившее от ответчика Вертинской,
Заявление о допуске представителя вышло от ответчика без текста, доверенность, ходатайство по представителям представителя, доверенность, справка о государственной регистрации юридического лица. Все документы приложены к материалам дела. Желаете ли вы дополнить материалы дела в сторону? Нет. Нет? Объявляю исследование письменных доказательств законченным, суд переходит к судебным прениям. В судебных прениях слово предоставляется Иску Джаламанову. Что вы можете сказать по данному? Мне нечего добавлять. Нет, в судебных прениях вам предоставлено слово. Что вы можете сказать? Ваше окончательное слово на судебном заседании. Коротко и достаточно. Так, еще раз повторите, не понял. Мы уже перешли к судебным прениям. Вам предоставили слово. Что вы можете сказать по данному иску? То, что описано было, больше нечего добавить. Что я могу? Слово в судебных прениях представляется ответчику Мухаммаду Мадосову. Қымбатты сот, мен мына соттың күлкіл соншалық бірнеше рет күліп жібердім, кешірім өтінемін ол үшін. Мына маған арызданған азамат арызды өзі жазды ма? Маған сондай сұрақ ойымды мазалап отыр бағанадан бері. Егер өзі жазған болатын болса, неге осы іске қатысты нақты дәлелдерін келтіріп айтпасқа? Мен жазып бердім, мен айтып бердім, оны көр, оқып ал, біліп ал дегеннен басқа сөзі жоқ. Егер де бұл кісінің нақты дәлелдері болса, менен кешірім сұрату, соттың алдында, халықтың алдында сүйрелеп алып келіп тізелетіп отырғызып қойып кешірім сұрату керек болатын болса, онда айтсын, нақты дәлелдерін келтірсін. Думан осындай жерде менің аты жөнімді атады, осындай жерде видеоны көрсетті деп. Бұл кісінің негізі қазақта айтады, өтіріктің құйрығы бір тұтам деп. Өтірік болатын болса, бұл циркті доғарайық. Айтыңыз, болды, мен қателесіппін, ешқандай жерде көрсетілмеген екен, байқаусызда журналистке сотқа беріп қойыппын деп. Болды, сонымен доғарайық осы циркті. Басқа мен ештеңе көріп тұрғам жоқпын. Болдым мен. У вас все? Реплики имеете? Представлены в судебных прениях. Есть? Нет. Если нет, тогда суд удаляется из зала суда для вынесения судебного акта. Акт был пошел судебно в 3 часа. Сағат 3-те? Россия Конституционного суда. Суд оставил без рассмотрения судебный порядок. В первую очередь должны предоставить на судебный чтобы они опубликовали ваш права и законные интересы. Так, опровержение, то есть, понятно, да? И должны предоставить на судебный чтобы они опубликовали ваш права и законные интересы. Так, опровержение, то есть, понятно, да? А также в качестве ответчика не только вот этих ответчиков, также вот каналы, которые указаны в вашем иске. Необходимо указать в качестве ответчика автора и соответствующий орган массовой информации. Понятно, да? Также в иске вы должны указать все обстоятельства, какие именно поручили ваши честь и достоинства обстоятельства. С вашей стороны выявлены, все в этом диске вы еще должны отразить в исковом заявлении. Исковое заявление до Курсету-Грекс, понятно вам? Да, здесь вообще не написано, какие именно порочащие вашу честь и достоинства факты в иске не отражены. Понятно, да? Хорошо. Хорошо.
Определение суда будет готово в течение 5 рабочих дней, и на следующей неделе, или в конце этой недели, вам направят копию определения суда через кабинет. Если не согласны с определением суда, тогда можете обжаловать определение суда в течение 10 рабочих дней, со дня изготовления определения окончательного. Хорошо. Заседание является открытым.